қазгидрометтің болжам бойынша ертең облыс көлемінде ауа температурасы 28-33 градусқа дейін күрт төмендейді. Осыған байланысты төтенше жағдайлар департамент тұрғындардың қауіпсіздік шараларына аса мән беру қажеттігін ескертеді. Мамандардың айтуынша, аймағымызда қыс басталғалы ауа температурасының бұлай күрт төмендеуі болмаған. Қазірдің өзінде қыстың ызғары өңменінен өтіп барады. Ал 6 ақпан күні антициклонның ену салдарынан облысымызда ауа температурасы түнде 18-23, ал кей жерлерде 28-33 градусқа дейін төмендеуі күтілуде. Саршұнақ аяз болып, ұйтқыма жел соғады. Күннің күрт суытуына байланысты құтқарушылар көлікпен алыс жолға шықпауды, пеш жағуда өрт қауіпсіздігін сақтауды ескертеді. Сонымен қатар бөлмені жылыту үшін қолдан жасалған электр жылытқыштарды пайдалануға және электр желісіне қатты күш түсіруге болмайды. Жолға шығатын жолаушыларға осы жол жабық деген хабарлама алғаннан кейін мүмкіндік болса жолға шықпауға деген хабарлама береміз. Қызылорда облысы желді аймақ болғандықтан бұл 33 градус суық болса оған жел қосылып 45-50 градусқа дейін жетуі мүмкін. Облыстық төтенше жағдайлар департаменті әсіресе балаларды үлкендер қарауынсыз қалдырмауға мән беру қажеттігін алға тартуда. Жаман айтпай жақсы жоқ. 5 бірдей баласынан бірден айырылып қара жамылған астаналық отбасының жағдайы қайталанбас үшін қауіпсіздікке бейжай қарамау маңызды. Шолпан Исабекова, Алмат Меңдібаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.